Дизель мен бензиннің бағасын көтеруге мәжбүрміз. Үкімет отырысынан кейін журналистер алдына шыққан премьер-министр осындай мәлімдеме жасады. Бұл оңай шешім емес, егер бағаны көтермесек, отын тапшылығына тап боламыз деп дабыл қақты. Дүйсенбіде энергетика министрі Ақшолақ бензин бағасы қымбаттайды деп мәлімдеп халық көңілін түсіріп еді. Сейсенбіде қызметінен кетті. Кетуіне мәлімдемесінің еш қатысы жоқ. Тек көгілдір отын, дизель, бензин бағасын көтермесек, тапшылыққа тап болу қауіпіміз бар екен. Себебі тұтыну деңгейіміз тым жоғары дейді министрлер кабинетінің басшысы Смайлов. Дизель отыны мен бензиннің бағаларын көтеру бойынша тиісті шешім жобасын жариялады. Бұл оңай шешім емес. Бұл шешімді қабылдауға біз мәжбүр болып отырмыз. Егер қазір осы мұнай өнімдерінің бағаларын қайта қарамасақ, онда жақын арада біз сол мұнай өнімдерінің тапшылығына тап боламыз. Жалпы Қазақстанда дизель мен бензиннің тұтыну деңгейі өте жоғары болып қалыптасып отыр. Мысалы, дизельді алатын болсақ, ол жылына бір адамға 370 литрден келеді. Ал Ресейдің өзінде бұл көрсеткіш 225 литр. Қырғызстанда 98 литр, Өзбекстанда 44 литр, немесе 8 есе төмен. Көршілермен салыстыра мысал келтірген үкімет басшысы жағдайды осылай түсіндірді. Осы тұста заңды сауал туындайды. Неге бізде бұл өнімдерді тұтыну жоғары деген? Әлихан Асханұлының сөзінше себеп экспорт, тасымал транзиттік көлікпен және сұр экспорт түрінде шығарылуымен байланысты. Жалпы бізде соңғы 5 жылда бензинді өндіру 70%, дизельді өндіру 33% артқан. Былтыр тіпті 5,2 миллиард тонна дизель өндіріп, рекордтық көрсеткішке жетіппіз. Дегенмен жанармай нарығында тапшылықтың қаупі азаяр емес. Арзан қазақстандық отын әр түрлі жолдармен көрші елдерге әкетіліп жатыр. Егер қазір біз баға айырылмашылығын төмендетпесек, онда дизель отыны бойынша биыл біз 850 мың тонна тапшылығына орнамыз. Біздің арзан отынымыз өзіміздің ұлттық мүдделерімізге емес, көрші елдердің экономикасына жұмыс істеп отыр. Бізде бір зат қымбаттаса, екіншісі қоса көтерілетіні бар. Өзге ел экономикасымен салыстырып жағдайды түсіндіріп отырғанда, жол ақысы, азық бағасы шарықтап кетпесе болғаны. Айлық көбеймей, қауырт қымбатшылық басталса, Бұхара үнсіз қалмасы анық. Ал қайта тағайындалған сауда министрі, премьердің орынбасары Жұманғарин, әр тауар түріне қарай қымбаттау болады, бірақ айтарлықтай әсер етпейді деп отыр. Мысалы, жұмыртқа мен тауық етін алсаң, оның құнында жанар жағар майдың үлесі көлемінде 2% болған. Қанты 5%. Тасымалдауды айтсақ. Себебі тасымалдау қымбаттайды. Күнбағыс майды алсақ, күнбағыс майдың жанар жағар май 25%-ға қымбаттаса, күнбағыс майдың құны 2-4%-ға өседі. Ол деген қазіргі уақытта 700 теңге деп есептесек, ол деген 14 теңге деп есептеді. Бірақ әрине әсер етеді, но көп деп есептеймін. Шаш ал десе басалатын өндіруші саудагер делдал 15-17 теңгені қанаға тұтар мекен сол қызық. Бізде бағаны бақылау әлсіз екені, жүйеленбегені ақиқат. Айта-айта шаршағанымыз да рас. Баға жайын айттық, енді үкіметке оралайық. Бұл жолғы үкімет жиынында өткен аптада мемлекет басшысының парламент сессиясында берген тапсырмалары бойынша бағыт пен жұмыстың реті анықталды. Сондай-ақ министрлер құрамы толықтай бекітіліп бітті. Алмасханы Мұрат Нұртілеу мен Алмасадам Сәтқалиев қана, өзгелері өз орындарын сақтап қалды. Демек ертеңнен бастап тырнақшаның ішіндегі жаңарған министрлер кабинеті қызметін жалғастырады. Меруерт Қыдырбайқызы, Аманжол Мықтыбай, Жетісу телеарнасы, Астана.